Спорт әр елдің әлеуметтік-экономикалық дамуының көрсеткіші, ал қазақ елі тәуелсіздік алған алғашқы күндерден бастап-ақ бірден көзге түсіп халықаралық аренада орасан зор беделге ие болды. Бұл спортшылардың қатарында ақтөбелік жерлестеріміз бар. Ақтөбелік спорт ардагері Әшім Қали көк туымызды алғаш рет биікте желбіреткен мақтанышымыз. Құран құс бейнелі байрағымызды сонау 1992 жылы Францияда жүріп көрген. СССР-дің жалауын алып кеткенбіз. Сонда Москвада, постпредствода бір жолға өтектеп алып кетейік деп барған кезде бізді көріп қалып, сол жерде посол бұл жалауды көрсетпеңіз, міне бүгін келіп жатыр, бүгін ілініп жатыр, ең бірінші жалау. Бұл 92-нің шілденің аяғы. Сонда міне екі не келді, жалау келді, соның біреуін сізге береміз. Министерство спортадан телефон соғып жатыр деп. Сонда алып кеткен кезде Парижде бізді қарсы алған біздің елші. Ол кісі бірінші рет жалауды қолға алды. Сол жерде енді біздерге ұттық чемпионат Европаны, сонда сол көк байрақ ілінді, әнұран ойналды. Сөйтіп Әшім Қалидың есімі қазақ спортының жылнамасында осылай жазылды. Бүгінде ол өмірлік тәжірибесін шәкірттерімен бөлісіп, спорт саңлақтарын дайындап жүр. Тәуелсіздік үлкен ұғым. Біз секілді спортшылар мұның қасиетін шетелге шыққанда жақсы сезінеміз дейді. Тәуелсіздік деген ол еркіндік. Еркіндік, еркін тілімізде сөйлейміз. Еркін фамилиямызды аламыз. Еркін жалауымыз бар. Бұл енді бұл ата-бабаның алдында ұятты. Жан пида қылған ақсақалдар алдымыздағы ата-бабаларымыз осындай 9-шы орын алатын көлемі, географиялық көлеміндегі жерді бізге сый ретінде тастап кеткен. Енді ары қарай осыны ұстап, дамыту біздің мақсат. Ал Райза Байлиева болса самбодан 5 дүркін әлем чемпион атанған жерлесіміз. Оның бұл еңбегі тәуелсіз еліміздің спорт тарихындағы алғашқы жетістік. Бүгінде шәкірт тәрбиелеп жүрген ол жастардың спортпен айналысуына мүмкіндік көп дейді. Бүкіл қолдау көрсетіп отқанда, қазір біз жастарымызды жіберіп қалмауымыз керекпіз. Сол жолға салып, осы үлкен додаларда балдар бізді мына қазіргі қазақ елінің біздің дейтін туымыз көкке желбіреткен біз қуануымыз керекпіз. Оларға да сол сезімді беруіміз керекпіз деп ойлаймын. Олар ел тәуелсіздігінің 30 жылында қазақ спортының жеңісті сәттерін мақтанышпен айтады. Айбынды әнұранымызды әлемдік аренада шырқатып, көк байрағымызды желбірету кел келген спортшының арманы. Ал біз әңгімелескен ардагер спортшылар болса, осы мақсатта шәкірт тәрбиелеп еңбек етіп келеді. Дархан Мектепбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.